Қайырлы күн, қадірлі достар! Тапшыруымыздың бүгінгі қонағы Россияның аты қазанған Башқұртстанның һәм Татарстанның халық артисті Салават Юлаев есіміндегі һәм Тоқай есіміндегі премиялар лауреаты жыршы Идрис Ғазиев. Есенмісіз, Идрис әфенді? Хәйірлі кеш деп айтамын мен. Хәйірлі кеш дейсіз ме? Хәйірлі күн дейсіз ме? Біздің тамашашылар қойшан бізді қарайын, оннан да тұр әлбетте. Идрис әфенді, менә сіз Башқұртстанның һәм Татарстанның ике көрші регионының дәулет премиясын алған бірден бір жыршы. Шулай болды мен. Шулай болып шықты. Салават Юлаев есімдегі премия һәм Ғабдулла Тоқай есімдегі премиялар лауреаты болдыңыз. Инде соңғысы бигрәк тә сөйінішлі хәл бір айлык кенә болды. Шушы хәл турында, шушы бағалы бүлекне алуыңыз турында сөйлеп өтсәгез ше? Ой, мұның сөйлер үшін, бұл әйберлеріне ебет тәсвірлап сөйлер үшін, сіздің эфиріңіз жетір мекен. Шенки, бұл бет, шынап та, мен біріншеден бек шатмын. Мен енді Ирактан башлайым әлі, Салават Юлаев премиясынан башлайым. Шынап та, ұл, мен екі республикада ең зор, юғары дәрежелі премиялар, әйбет, ұл, абыройлы премия, ол һәр вакытта да үзенә җаваплылык таләп итә, әйбет, профессиональлыкны таләп итә. Һәр вакытта да менә шул, әгәр дә син шушындый премияларның лауреаты икән, син югары баскычта торган шәхес, сәнгать кешесе һәм шушы планканы син тотарга тиешсең. Ул бик җаваплы. Менә Салават премиясын алганда, Салават Юлаев премиясын алгандан соң, менә мин аны шушыны сиздем. Чынлап та, минем җилкәдә менә шушы дәрәҗә ята бит. Һәм мин һәр вакытта да үземнең сәнгатемдә, үземнең эшемдә профессионалгә һәр вакытта да аны камилләштерү юлында, һәр вакытта да аны югарыга мендерү турында хәсрәт күрсәтеп, уйланып, борчылып, һәр вакытта шуңа ашкынып яшәдем. Һәм шулай күңелгә дә тыныч ул. Чөнки беләсең, син үзеңнең эшеңне тиешле дәрәҗәдә башкарып чыгарасың, эшлисең, һәм аңардан ниндидер бер канәгатьләнү аласың. Ул бик тә менә безнең эштә, иҗат кешесенең эшендә, ул һәр вакытта да шушындай тынгысыз да, һәм шул вакытта ниндидер канәгатьләнү эшләгән эштән ул булырга тиеш. Чөнки һәр вакытта да канәгать булмыйча эшләгән эшләреңнән ниндидер үзеңне һәр вакытта да теге юк, бу булмады, болай булмады. Алай әйтсәң, барыбер иҗатчының күңеле бераз теге ялкыны сүнә башлый. Шуның өчен үз-үзеңне әйбит, менә ниндидер бәя биреп, әйбит, үзеңнең хакыңны белеп дияйтим инде, бәя биреп, аны күтәреп, ул мактануга да кермей, ул ниндидер менә теге борын чөйүгә дә түгел. Ә шунда да горурлану, үзеңнең Ходай Тәгалә биргән сәләтеңне ачып, әйбит, заман мөмкинчелекләреннән файдаланып, үзеңнең сайлап алынган эшеңә хыянәт итмей алып барсаң, менә шушында чынлыгында син тормышта зур эш эшләгән кебексең. Соның өчен аны горурланып әйтә аласың. Менә шушы Салават Юлаевтан соң байтак еллар үтте. Әлбәттә, мин ике республика арасында һәр вакытта да мине сөйлиләр иде, теге илче дип әйтәләр, ике юл, Казан белән Уфа аралары, бер администратор филармонияда, башка дәүләт филармониясында, Галикеев исемле, фамилиялы Ахмет абый, ул әйтәләр, Идрис, сиңа ди, Казанга барып кил, ул менә безнең Чишмәгә барып килгән кебек кенә. Мин ул вакытта әле филармонияда эшли идем. Менә чынлап та, ул шул тиклем, әгәр дә теләк көчле булса, әгәр дә шушы ике халыкның, ике республиканың сәнгате бер тирәдә әйләнгән дәйбит, андагы 500 якрымнан артык шундый ара ул сизелмейде. Мин һәр вакытта да ашкынып торам. Ике атна, өч атна Казанга бармасам, мин нишектер менә җайсызланып, анда барам, дусларым белән очрашам. Анда күпмедер вакыт булгач, шул килдем Уфага кайтасы килә. Чөнки монда и туган як, тугандар, якын кешеләр, укытучылар. Менә шулай. Ике арада һәр вакытта да нинди генә авырышлыклар булмады, нинди генә шундый үзгәрешләр булмады, дистәләгән еллар буе бит менә Казан белән ике арада.
Бірінші ғастролеріме кірді 85-ші жылға болса, бірінші тапқыр ондан барып, шулық біздің Зағир Гарипович Исмагиловның «Бұлбұлымын» шында жырлап берген кіші. Рус әсерлерінде біздің лауреатларын бізге шылай жиып алып, Сочи конкурсынан соң біздің бүтін Еділ бойы шәһәрлерінен ғастролелер ұйыштырғандар еді. Министерство, мәдениет министрлігі ол вақытта союз шында. Міне шул вақытта Қозанда бірінші шырындай, міне шул тіклім жылы етіп қабыл өткенлері қатірімді. Мен Дарим Хасанның жырын жырладым, Захир Исмагиловтың «Бұл-бұлым» жырын жырладым. Анда Азара Швейлінің музыка деген жыры, Марк Фралкиннің «Случайный вальс», міне көт наш репертуар. Міне әйткендей, Мұртаза Губайдылыш бұл Салават Юлаев премиясын бергенде, ол мені тәсвірлеп сөйледі нәрсе үшін, интернационал программалар үшін. Идрис мана рус халықтың жырларынан шушына, татар халық жырларының шушылында, шондай жырларына, башқа жырларын шулай еттіріп жырлай деп, мені тәсвірлеп сөйлеп, шынан сен менің кірткен үлішімні, мешул тәтлім ол шығыш қатірімді қалған, шының үшін ғумәді Мұртаза Губайдылышқа менің шақсан ижатыма да, өзіме де бүгі жылы қорашта болды, шының үшін бір нәрсе де теге әр вақыт рахмет сөзі білеңе еск ала. Хүрмет ұлларына қуынып сайырар, асыл құшлар қонат қуағып. Бір кетсең де ирак, бір қайтырсың, туған иллеріңне соғынып. Атам берген арғамағы мүрге қаршы сірліге, күтіп алған тұйлар хиле еш ғымірге бір гіна. Шат суларны юзеп кишерге әлі, бұздай салқын суын ішерге әлі. Юсуф зілей қадай насып болсын, ойнап келіп ғымір итерге әлі. Кишер мекен қара юрғам күрліп тұрған сулардан, бірін ғылмен бірін құрдай мен ешегі зіне жан. Сахраларға шықсам құм бураны, құм буранын кейші булама. Қалдырмыша ғадет елаларыны, юик сағынып күткен тойларыны. Қас қанаты қат-қат бола, ир қанаты ат бола. Күтер-күтер кесен күтер, ешми кешлер хақына. Күтер-күтер кесен күтер, ешми кешлер хақына. Мен әжі екі республика арасында ергенде, шыннан енді татар жері конкурсы, гастролер, біздің Башқұртстан күндері Татарстанда 89-шы жылының жәйінде шаулап, гүрліп, өтті бүтін республика ойлап, шын дематур күндер әліге қәді еске түшіребіз. Оннан бітін міне, оңа қәді Татарстан, республика күндері Башқұртстан жерлігінде ұзды. Мен әші шырда менім тағы да әлімтелер нығыды Қозан білен, ондағы коллегалар білен, музыкантлар, әм 89-шы жылда енді зұр конкурс, бүтін союз татар жері конкурсында мен қатнашым, шында бірінші премия алдым. Мен әшушында енді мен оңнадым, мен әшушы екі республика арасында менім еруім, менім үшін керек бірінші шыратта. Шынки мен шушы оралашу негізінде мен ижатшы боларақ үсем, ижатшы боларақ олға барам, ижатшы боларақ әбіме қызықлы. Хәм шол вақытта мұна сізмегенде бет екі халықны біргелештіру, яқын айту, әлімтелеріні, ижады әлімтелеріні жоғалмайым. Хәр вақытта да шошылай болды. Қазанда да едіресті сенде мұнда да Уфаға да ерісің де тіге шешмеге бұрған көбік. Сенде мұнда да Қазанның ортасынан Дірбүшкіге бұрған көбік. Дірбүшке деген райондар бар, Қазан тіге үшінаға бұрған көбік. Екінші яғында ең бұрған көбік де менім шылай ең айта. Уфа білен Қазан юллары менім үшін. Хәр вағытта да яқын, яратам, сағынып, ол сұл теклім деміне, аны оңынатып тәбетіп болмай. Шынки фикір үріте, ой үріте, тілек үріте, әйтесі сөздерің не әйтесі келе, тілеген жырларыңны жырлысы келе. Мұна шушындай мүнәсәбет білен екі республикада арасында көрдім неше ел бойы. Әйінде Тукай премиясына келген, әлбетті ол да Салават Юлаев кібік, Салават Юлаев премиясы кібік, ең зор юары дәрежелі премия Татарстанның. Зор үш көрсеткен кішілерге. Әйінде мен бұл премияны
тәкъдим иттеләр бит инде менә. Бөтен дөнья конгрессы, алар инде менә 1-2 ел үгетләп, сорап, Идрис абый әйдәгез инде, юк, мин нәзәрә каршылыклар да күрсәттем инде, шунасын инде ярай алайса җигетләр дип ризалыгымны бирдем дә, менә шулай итеп без бу декабрь айында инде әзерләнә башлап, шул документларны төрле заявкаларның кыягаз эшләре дә күп булды бит инде. Шулай итеп, менә төп эш алып барган оешма булды ул Башкортстандагы Башкортстан вакиллеге, бөтен дөнья татар конгрессының аның җитәкчесе Альфред әфәнде Дәүләтшин, менә аның командасы белән бергәләшеп, менә шушы эшне без кузгалтып җибәрдек, Аллага шөкер. Озак еллар менә шушы иҗат күрсәткән, иҗат иткән әйберләрем өчен, программалар өчен, концерт программалары, татар композиторларының программалары, татар халык җырларыннан торган программалар өчен һәм шул вакытта музыкаль мәгърифәтчелек, әйбәт музыкаль пропаганда, татар музыкасын алып бару җәһәтеннән шушы эшләрем өчен инде менә бу Тукай премиясе бирелде. Мин менәгә шиксез шатмын. Менә әле бу көннәрдә генә авылда булып килдем, әтиләрнең, әниләрнең, мәрхүмнәрнең зиратларында, картатайларның барысына карап, шунда инде әтиләр кырында. Әти минем бик шатланыр иде, әниләр дә бик шатланырлар иде менә бу Тукай премиясен алуга, чөнки чынлап та алар шул тиклем менә балачактан гаиләдә татар теленә, татар музыкасына шундый мәхәббәт булды, һәр вакытта да хуплап, нинди генә программалар булмасын, видеокассеталарны Ижевскада яшәгән өлкән абый да телевизордан яздырып алып, әтиләргә кайтарып күрсәтә, менә шушыларны карадык, монысын карадык дип, бу концертны карадык, шулай итеп, әти һәр вакытта да әни белән горурланып, тыңлап, шуның өчен дә мин инде уйлыйм, бу алган премияны, бәлки аларның теге шушындый миңа бу дөньяга килмәгән булсам, мин әйттек, бигрәк күңелсез булар иде. Менә алар мені бу дөньяга китергәннәр, минем шуның өчен күңелле бу дөнья. Менә аларның истәлекләренә багышлыйм бу алган премиямны дип, менә шулай итеп үзем өчен дә күңелемдә, чөнки мин аларга бик тә рәхмәтлемен, әти-әниемә, чөнки аларның фатихасы белән яшәдем. Бернинди каршылык булмады бит, мен 15 яшьлек малай Уфаганчы, Уфага чыгып киттем авылдан әйбит. Бернинди ни сүз булмады бит. Авылда әйткән кешеләр җырчы булды, мөхәнәр, артист булды, мөхәнәр, андый әйберләр күп була. Әйбит, эшләргә кирәк төпле, ә мин юк, минем җырчы буласым килә. Бер генә каршы сүз булмады бит. Бернинди теге үгетләү булмады, әйдә монда бар, әйдә монда бар, әйдә бу ни артист эше кирәкме фәлән дигән, андый Шырақларда жетерлік болды бетінде талантлы кішілері, мені яқынлар алмамыш я, ана іштігі шығап жібермеш я, шының үшін мені бік де рахметлімін әтиянеге, ғайлі бізге, туғанларға, әм өзімнің мені халал шефетіме, шынки неше еллар бі мені біз 30 елдан ашу үнді бірге тұрмыш күтәбіз Венера ханым білін, мені шушы оңнап, неше еллар бойы менім ішіме, ішімні хуплап та, кирәк икән тәнкыйть сүзләрен дә әйтеп, кирәк икән инде киңәшләре белән дә һәр вакытта да ярдәм иткән кеше инде Венера ханым. Менә шушылай итеп, мин шушы кешеләрне һәр вакытта да рәхмәтлемен. Әти-әниләргә килгәндә, безнең һәр вакытта да мин әйттем, безнең өйдә һәр вакытта да татар музыкасы яңгырады, халык көйләре яңгырады. Гармон, баян, тальян моңнары булып торды, әни җырлады, әти уйнады. Әтинең әнисе Шәмсе Камер нәнәй гармунчы булган. Әле революция кадәрле әйбит кичке уеннарда, сабантуйларда гармунда тальянкада уйнаган нәнәй безнең. Шул вакытта инде шуның өчен юкка гына түгел, аның дүрт баласы әйбит тальянчылар. Аларны халык музыкантлары дип тә әйтеп була инде. Самархан абый, әти, Мөкәрәмә әбекәй, һәм Хафиз бабакай, менә алар мәрхүмнәр инде. Алар менә бик оста уйнаганнар тальянда. Менә шундый тальянчылар арасында ничек җирәсе чыкмасын инде. Шуның өчен барысы да аңлаган, музыкага булган әти дә аңлады, әни дә. Шуның өчен дә аларның фатихасы менә тагын да кабатлап әйтеп, аларның фатихасы менә гомер буе алып бара. Чөнки әти-әнинең фатихасы булуы бик кирәк ул балачага, бала кешегә. Фатихасыз әйбит ни эш бармый. Менә мин шуның өчен рәхмәтлемен.
күңелләр мені ки олысу күлемәгені, кисен олысу күлемәгені, ол алмайым күзләр мені ки. Суларда дулкын тирбеле, дулкын ланам сүйгенге. Суларда дулкын тирбеле, дулкын ланам сүйгенге. Суларда сулары, кимеде барулары, кимелерде барган шокта, йөрәкнең янулары. Кимелерде барган шокта, йөрәкнең янулары. Үзәкләремез әлә, бәғрем белмейсен генә. Таңға шулпаны ғайға зүхрә, мила шатлық син генә. Таңға шулпаны ғайға зүхрә, мила шатлық син генә. Мила шатлык синен. Менә инде тагын да шушы премияга килгәндә, шушы озак еллар буе эшләнгән эшләрне хуплап, карап, мин шул тиклем интернетта да, социаль челтәрләрдә дә, төрле әйтегенде мин чыгышларда да, хатларда, анда әйтек төрле басмаларда чыккан публикацияларда карап, укып, шунысына гаҗәпләндем дә һәм шатландым да, һәм күңелемдә шул тиклем үземнең эшләгән эшләремә тиге канәгатьләнү булды. Бер негатив фикер булмады. Бәлким булганда да, ләкин мин бер дә табылмадым. Кызыксынып карыйсыңмы, кем нәрсә яза? Әйбәт, менә тиге халык ничек ул бит киң җәмәгатьчелек аны бит тикшерде. Әйбәт, кирәкме, лайыклымы, лайыксызмы? Менә фәкать уңай фикер. Мин шуның өчен форсаттан файдаланып барлык халыкка мине күтәреп алган. Тамашачыларга, белгечләргә, дусларга, язучыларга, шагыйрьләргә, минем иҗатыма битараф булмаган барлык кешеләргә дә мине шушылай итеп күтәреп алганыгыз өчен чын күңелдән рәхмәтемне әйтәсем килә. Рәхмәт барыгызга да. Менә ул үзенә күрә бер индикатор. Лайыклы дигән сүз. Әйбәт. Мин киләчәктә дә менә шушы ничә еллар буе Салават Юлаев премиясен оклап килдем. Лайыклы булган дип Габдулла Тукай премиясендә күпме бар гомер, менә шулай итеп бу лайыклы бирелгән икән дип теге алды, шуның белән эш тукталды түгел. Ә киләчәктә тагы да нинди хезмәтләрем белән әйбәт моны акларга, моны күтәрергә, моны юкка бирелмәгән бу чынлап та лайыклы булган. Менә шушындай эшләр күрсәтәсе килә. Чынлап та теге кадатландыра. Бу самоизоляция, үз изоляция чорында да әйбәт үзенә күрә бер гаҗәеп вакыт булды әле бу. Әлбәттә, мин барыгызны сакланыгыз, җәмәгать, сакланыгыз, үзегезне сакланыгыз, якыннарыгызны. Менә минем өчен дә, минем бит 21 апрельдә 60 яшым тулды. Менә Гөлшат. Әйе шул. Минем бирәсе сорауым шушы иде шул. Әйе. Менә 60. Һәр вакытта да сорыйлар. Менә Идрис ничек үткәрәсең? Мин планлаштырган идем концерт үткәрергә дип.
Аны енді көздәніп, бұланға салып, шынасы енді оперы театрының директоры білен сөйлешіп, ондағы оркестрінің жетекшісі білен, дирижерлер білен сөйлешіп, оперы театрда өткерге 29 апрельде деп сөйлешкен, біз енді қышын планлаштырып, шынасы бұл афет келіп шықты бит, келе, юқ, бұл бұлырды бітірге ұшамаған, мұны теге әйбет шырларға әзірек бұл дейден орынғаш әйбет бұл ямсыз шерлерден күзге табақ ебінде. Шулай деп 21 апрель 60 жасына Халел Зифеттин Венера белән икеуіне қарсы алдық. Бик қызық формат болған бик қызық формат. Ләкин ул формат ішінде бик көп видео құтлаулар, аудио құтлаулар, телефон шалтыратулары, міне күні бойы, бірнеше күн, бір атна, шынасы енді 26-сында енді бұл халде іске түшке, міне бір-бірсіне бейленіп, Тукай премиясы білен, юбилей, жай ғана айтып шыл изоляцияда, онысы да шышылай. Ебет, бік шатлықлы болды. Шынапта, мен нәрсе айтасым келе, теге көйбікші, міне юбилейіңа бік зор бүлек деп, юбилей ансық юбилей. Бұл ұзақ еллар давамында келген ішіме нәтиже, ішіме недерлер бейе беру болды ол Тукай премиясы. Шынапта, мен Татарстан хүкіметіне бік рахметлімін, мәдәниет министрлігіне рахметлімін. Хәм әлбәтті, мені шылай деп, мені енді өтініп, сұрап, әйді шығарабыз сені деп, дәртләндіріп жіберген бүтін дүния татар конгресіна, әм әнің башқасына да бәкілігіне. Шынапта. Ярсыған да
білесіннен де сұрауым. Енді міне 60 яшілік юбилейіңіз шынында міне өз изоляция өтсе де концертқа әзірленді сіз бетінде шынды зұрлап, опера һәм театр, балет театрында. Енді күзгілікке қолдырып, біз үміт етелеміз ме? Күз күні жиылышып біргелеп міне. Мен міне барса да ситуациядан міне бұл әлден әйбет. Ол бары бір тана 50 кісіге әйбет концерт қойып болмайтын де. Опера театры алды. Аны енді олайса нендер бір кішкене ғана әйбет қызыл қызыл пышмақтағына өткерге болып қалай бет. Шоңшы қызыл пышмақ білен ғана енді нетіп қалмайбыз, тоқталып қалмайбыз дегенде. Міне ситуация нешік болыр күзгі. Әлбетте біз білмейміз нәрсе боласын әйбет. Ана екінші дұлқыны да бар бұл жердің дилер тағы нәрсе болар деп. Шоңшы үшін алдан әйбет. Алдан мен көрезе қыла алмаймын. Егер де енді әйбетленіп кетсе, ана ой ой ярым ішінде біз ана әзірлеп тиешті температурасына жеткіріп, әйбет. Біз аны үлгіртіп, пішіріп, біз аны шығарыбыз Алла берсе әйбет. Исән болдық, барымыз да исән болдық. Дүнияларының міне моторланып кетуін күтеміз барымыз да үмітленіп. Бұл күні әйтеуір мен тіге, менің класымда тәрбиеленген студенттер де, түрлі ұйшмаларда жырлаған жыршылар, шулай өзімнің студентларым мына әлі күнде олар да бетінде нендей де тілек көрсетіп, Идрис Мадалич сізне неше керек деп мына бұны бетінде өткерге керек, біз неше қатынашырбыз, мен де жырлармын ма екен, мен болармын ма екен концертта. Олар бетті өзара күтерлер бетті, олар барса да күтерлер, олар өткерге керек, керек, керек деп. Мына шулай, шынки мен әр вақытта да өзім туған күнімде бетінде өткеріп бардым студентлар білен бірге, концерт білен, жиылышып алып, Уфа джаз клубында еш қана шулай туған күнінде жиылышып алып барбыз да бик матрит үтәдірей ұшы шулай туған күндерім. Жер білен, музыка білен өзім жырлайым, менің студентларым жырлай, бик көңіл үтәдірейді. Бұл анысы да келіп шықмады. Манысы да келіп шықмады дегенде. Ну, мен әкізге енді бик те зор ұшаныш, қойған мақсатыбызны тұрмышқа ашырыбыз деп ойлаймын. Ситуация қарап. Идрис әфенді, зор рахмет әңгімеміз үшін, шыл қадар рахат болды сізің білен сөйлесіп алу. Енді келешекте де дауамлы болсын деп шанасы келе. Сізге тағын бір қат юбилейіңіз білен құтылап, енді шушы дәрежелі Туқай премиясына лайық болуыңыз білен құтылап. Енді келешекте де зордан зор тағын нендейдір бөлетлер сізді күтіп тұрсын деп тілесін. Исәнлік болсын, бөлек енді. Ең мүхімі исәнлік, саулық болсын. Тамашашыларыңыз шылайық яратып тұрсын сізді. Зор рахмет. Зор рахмет. Зор рахмет сізге. Исәнлікте болайық.